Республика реперлешу земде аякрадырза юлмашы. Абачемеш тумдир тада ыттыйде ысадашы. Гуманитарий булышеве чавашинен пірре маргайры. Сергей Демьянов предприятие вунны жулы шлейт. Кувғытра Тимрутпа терлі тиев күніне калател. Шабақта халхинже чунра мұнашлық туйме хужеланныне палардать. Шинна шивгерлі, шивзір пурнаймаз, шивішмелі. Кунда бірін хал ванжиже дон журы шив тепір. Терес пулышу деді жутлап. Пулышмала, мала даже мек пулышмала болады күнде. Палах шивишмезерде, абатшимезерде шин пурнаймасть. Шабах шакна жуда илзе красармейский дорогинжи предприятие Донбаза шынық задать. Теперь хужалық райшлегензем пурде бір қарыз пржинбек пулса. Хозяин пулужине парастеріш. Хамыр жұтран, бұны донна шынық парастерімір Донбаза Украина пулужу болдырдерімір. Красармейский дорогинже бурнаганзем шак юғыма хастар худшынайшы. Вой житиндаран пулушма атырыжайшы. Тумдершілеген предприятие директоры хойн продукцияне шерводар билік пейінлік озатырымыр тезі еші бадымын бейжімген гына оны бен гына ады бушмак шелеген предприятие. Ол пейінде билікшер пары ады бушмак тоже шак Донбаспа, Луганск халығыне булушма озатыры. Шынық тада шывба дейіне Тимируцем Эрнегун вунзагырзе кетчен шуладухриш. Эрнегларым валли Алексей Зотиков, Георгий Кривошеин.